енді жетіспет деп айтқан дұрыс болмайтын шығар, енді бұйырмай тұр екен деп айтуға болады. Ал жетіспегені қарсыласта оңай емес, бұның алдында да кездесіп жүрген бұлар. Ал енді қарсыластың ұтылуға деген бір басым болған сияқты болды, жаңағы құштарлығы өте көп жұмыс істеді. Енді шеберлігі жоқ болса да жүгірді, қалай болса солай. Бұл олимпиада, бұл жерде жеңісті төрешілер оған берді. Біз енді жеп қойды деп айта алмаймыз, неге десек тең дәрежедегі кездесу, бізге берсе де олар үндемейді, оларға берді. Сол себептен жеңілгеннің сөзі құрсын деген сөз бар. Енді басқа жігіттер жақсылап дайындаймыз. Енді бермай тұр екен, амал жоқ, бірақ барын салды енді. Бұл өзі ыңғайсыз қарсылас. Бұның алдында да ұтқан кезде, ол кезде де сәл қиындау болған. Осы салмақтағы ең мықтылардың біреуі, басқалар да шықты. Сол себептен біз сылтау іздемеуіміз керек, қалған жігіттерімізді жақсылап дайындауымыз керек. Ал енді Асланбекке де кінә тағамаймыз. Бұл олимпиада, әркімге ол бұйыра бермейді медальға жету. Асланбек барын салды, енді бұйырмай тұр, қайтеміз. Аға, енді алдымызда ағайынды Оралбайлар бар, Сәкен бар. Қалған жігіттерге сабақ болады. Барлығы ойдағыдай болатын. Үйінке шықтық, қолымыздың келетін барлығын жасадық. Аллахтың қалауы сондай болып келем. Көнеміз енді, не істейміз. Мықты болып ораламыз, сау арқасын. Асан дегенде, бұл соңғы олимпиада емес, әлі алдымызда 2028 бар, қатысасыз ғой соған. Құдай қаласа. Енді жоспар қандай? Әлі белгісіз.